Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен ертіс таны бағдарламасы және де хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Студияда бірінші қонағым бар, таныс болыңыздар, Айнаш Нұрғалиева, қауымдастырылған профессор, экономика ғылымдарының кандидаты, республика бойынша 2015 жылғы үздік оқытушы жоғарғы оқу орындарында және де халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі. Қайырлы таң, Айнаш Амангелдіқызы, қош келдіңіз. Жалпы көңіл күйіңіз қалай, таңыңыз қалай атады сізде? Қайырлы таң, телекөрермендер. Көңіл күйім өте керемет, жақсы. Мен таңым енді жақсы атады деп айтуға болады. Көңілді тұрғанда. Негізі айтады ғой, жаңа тұрған бетте көңілді тұрсаңыз, күніңіз көңілді жақсы өтеді деп. Сол себептен енді тырысам көңілді күндікке жүруге. Таңертеңгі уақытта адам оянған кезде өзін қалай барлық күнге ақпараттандырып дайындайды, солай күн өтеді дейсіз, керемет. Жалпы бүгін біз жетістік сыры тақырыбында ой қозғап отырмыз. Сіз үшін жетістік ол не? Мен үшін жетістік бұл алға қойған мақсатыңа жету және ата-анаңның арманына ойлаған ойларын ары қарай дамыту деп есептеймін. Сонымен қатар осы мен жетістікке жетуіме бірінші өзімнің үлкен апам Уарахима Мағауияқызы және анам, туған анам Әбілфаттық Жаннәтіл Ағылан. Сонымен қатар өзімнің қазір Асқартаудай әкем Амангелді және туған туысқандарым осы жетістікке жетуге қолдау көрсеткен және қол ұшын берген деп айтуға болады, себеп болған. Сонымен қатар біздің университетіміздің жаңағы жетекшілері осы жетістікке жетуіме жәрдем жасаған. Жалпы мысалы Уильям Шекспир былай деген екен, жетістікке жетудің 3 ережесі бар. Өзгелерден артық білу, өзгелерден көп еңбектену және өзгелер күткеннен азға үміт ету. Сіздің ойыңызша жетістікке жетудің қанша сыры бар, жалпы қандай бағыттары бар? Жетістікке жетудің сыры ол адам жаңа айтып өттім ғой, өзінің алға қойған мақсатына жету деп өзім білем. Және өзім сол алға қойған мақсатқа жетуге ынталанып, көптеген кітаптар оқимын, және ғылым жолымен көптеген мақалалар жазамын. Шетелде Түркия елінде жаңағы Стамбул қаласының Стамбул университетінде тәжірибемді алмастырып келдім. Және Қытай елінде өзімнің тәжірибемді алмастырып, көптеген ғалымдардан тәлім-тәрбие алдым. Сонымен қатар осы жерде көптеген өзім профессор жаңағы ғалымдарым бар, сол кісілерден көптеген тәлім-тәрбие алып, сол кісілердің идеяларымен, сол кісілердің жаңағы тәжірибелерімен алмасып, өзім алға қарай ұмтылам. Сонда қараңыз, әрбір адам үшін ең бірінші бағыттаушы ол үйдегі ата-анасы, үйдегі отбасы, кейін оның ортасы. Ал енді осы ортаны қалай белгілеу керек адам өзіне? Мысалы, араласатын достарын, бірге жүретін қасындағы адамдарын қалай таңдау керек? Жоқ, әр адам өзі, мысалы, мінекей досын әлгі айтады ғой, адамды досына қарап таны деп. Менің қасымда көптеген достарым өзіме жанашыр және кез келген жағдайда мен үшін тұра алатын адамдар. Сондықтан мен ойлаймын, мен ешқашанда ол кісілермен былай әлгі айтады ғой, мысалы, кез келген сырымды ол кісілерге ашып айтып, кез келген жағдайларда өзімді алып шыға аламын. Және үйдегі туыстарым, ата-аналарым менің қолдап отыратын сол кісілердің ақылымен ары қарай. Керемет. Және де біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, студияда қонақта Айнаш Амангелдіқызы, қауымдастырылған профессор, экономика ғылымдарының кандидаты, халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі және де 2015 жылғы республика бойынша жоғарғы оқу орындарының үздік оқытушысы. Тағы да қайырлы таң дейміз, жалпы жетістік сырын ашудамыз. Осында үлкен жетістікке жету, мысалы, барлық ұстаздар арасында, барлық оқытушылардың арасында үздік атану. Бірінші болу. Осында енді қауымдастырылған профессор, экономика ғылымдарының кандидаты, халықаралық академияның академигі болу. Жалпы осы жетістіктерге жетуде сіздің ойынша сізге түрткі болған, сізге бағыт болған, сізге жалпы бір мотивация ретінде болған, осы жайында айтып кетсеңіз. Жақсы. Мен негізі өзімнің осы жетістікке жетуіме көп еңбек еттім. Оған түрткі болған, мен жаңа айтып өттім, өзімнің
анам, ата-анаңыз, ата-анам, және де өзім мынау көп ғалымдардың жұмыстарын көп оқимын. Сол кісілердің жаңағы еңбектерін оқи отырып, осы кісілер сияқты болсам екен деген сияқты сол кісілерді үлгі тұтып, сол кісілердің еңбектерін жиі жақсы оқып, сол кісілер сияқты болғанды қаладым. Және де осы жетістікке жету үшін мен бірінші өзіміздің университетімізге алғыс айтамын. Мен осындай жол ашып маған үздік оқытушы атануға ықпал еткен, және республикамызға білім басқармасына осындай үздік оқытушы конкурсын жариялап, осындай жетістікке жетіп отырғаныма алғысым шексіз. Ал енді сіз үлгі боларлықтай көптеген жаңағы жазушы ғалымдардың еңбектерімен таныса отырдым дейсіз. Ал енді біздің көрермендеріңізге айта келсеңіз, мысалы, кімнің еңбегімен таныса отырып, адам өзін мысалы бағыттай алады? Кімді мысалы кеңес ретінде айтар едіңіз? Немесе өзіңізге бір сондай ішкі дүниеңізге, осы қалыптасуыңызға бір әсер еткен мүмкін бір жазушы ақын болар? Бізде енді мен Абай Құнанбаевтың жаңа қара сөздерін көп оқыдым. Сол кісілердің қара сөздерінен көп тәрбие алуға болады. Және де үйде өзім мынау айтады ғой, тәрбие үйден басталады деп. Ата-анамыздың көптеген жаңағы о кісілерден де көп газеттер, кітаптар оқиды. Сонда өздерінің ойларын мысалы үйде тәрбие ретінде бізге айтып отырады. Біз соны ары қарай дамытушы адамдар болып есептелеміз. Сол себептен енді болашақта да мынау ата-аналар мысалы баланы жастан тәрбиелесе, осындай жетістіктерге жетуге сен жетесің, жаңағы әрдайым алда жүруің керек деген сияқты ақыл айтып отырса, бала соған тырысып талпынады. Сондықтан мен өзім ойлаймын, сол бірінші жетістігім менің отбасынан басталды. Содан кейін уже ары қарай жаңағы үлгілі адамдарға ықпал ету, солардың жолын қуу деген сияқты, солар сияқты болсам деген сияқты армандарым осындай жетістікке жеткізіп отыр. Мысалы, сонда былай айтуға болады, ең бірінші сіздің жетістігіңіз ол сондай жақсы отбасына дүниеге келу. Шынымен де, ал құрметті көрермендер, хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Қазір сіздердің назарларыңызға бүгін 14 қазан күні валюта бағамы қандай болмақ, соны бірге білейік, кейін арнамызға қайта оралатын боламыз. Міне, құрметті көрермендер, валюта бағамы бүгінгі күнге осындай болмақ, ал біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Айнаш Амангелдіқызы, жалпы енді жетістікке жетудің сыры, сіздің сырыңыз ол ең біріншіне сізге жақсы бағыт бағдар берген отбасында дүниеге келу, сондай өнегелі ата-анадан тәрбие алу, кейін ол сіздің ортаны және де өзіңіздің жалпы бағыттауыңыз, өзіңіздің жалпы басқа да еңбектермен, жазушы, ақын адамдардың еңбектермен таныса отырып, өзіңізді дамытуыңыз. Енді осы біздің көрермендерімізге қандай кеңесіңіз бар? Мысалы, бір пайдалы кеңес қандай айта аласыз? Мысалы, бізде көптеген мысалы ата-аналар көріп отырады, қазір мектеп жасындағы балалары бар, жоғарғы оқу орнында оқитын балалары бар, жалпы сол студенттер қауымы да көріп жатады біздің хабарымызды. Соларға қандай кеңес айта аласыз? Негізі жаңа айтып өттім ғой, мен баланы жастайынан тәрбиелеу керек деп. Сондықтан мен ата-аналарға айтар едім, баланы көптеген осы үлкен ғалымдармен салыстыра отырып, мысалы, жаңа ақылдарын жиі айтып отырса, сосын жаңа айтады ғой, не деп, өзінің ойын терең, еркін жеткізе алатын жағдайға дейін ата-анасының қамқоры көп керек. Сондықтан жаңағы баланы қыспай, бостандықта ұстау керек деп ойлаймын. Үлкен рахмет. Міне, құрметті көрермендер, хабарымызда студиямызда қонақта болған Айнаш Амангелдіқызы, қауымдастырылған профессор, экономика ғылымдарының кандидаты, халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі және 2015 жылы республика бойынша жоғарғы оқу орындарының үздік оқытушысы. Үлкен рахмет, сізге жұмысыңызға табыс тілейміз, жетістіктен жетістікке жете беріңіз, және де келесі біздің студиямызда сізді тағы да күтетін боламыз. Ал біз, құрметті көрермендер, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Жетістік сыры
сіз үшін неде? 33-90-35 тікелей эфирдің нөмірі, Павлодар қаласының коды 8718. Екі хабарласып отырыңыздар, ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Еще раз доброе утро, дорогие павлодарцы. С вами программа «Ерт Астана» и я, Мөлдір Қазымбет. Сегодня пятница, 14 октября, и мы продолжаем нашу программу. Тема сегодняшнего эфира – секрет успеха. Что это для вас значит? 33 90 35, телефон прямого эфира, код города 8 718 2. Звоните и делитесь своим мнением. А мы продолжаем нашу программу, и у меня следующая гостья. Тамара Бель, магистр культурологии, также заместитель декана по воспитательной работе. Доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Как ваше настроение? Замечательно, все хорошо с утра, спасибо. Как начинается ваше утро? Мое утро начинается с быстрого подъема, активного собирания, потому что я с любовью встаю утром, с любовью иду на свою работу. Вообще, вот говоря о секрете успеха, по вашему мнению, это в большей мере любовь к тому же своему любимому, например, к работе, к делу, любовь к себе, любовь к окружающим. Что значит для вас секрет успеха? Ну, все-таки быть успешным – это, наверное, такое многозначное понятие, включающее в себя множество компонентов. И, безусловно, без любви к себе невозможно любить и других людей. И, наверное, такая универсальная формула, что успешность – ты с любовью встаешь, с любовью идешь на работу и с любовью возвращаешься домой. То есть, безусловно, ты уже успешен. Если ты уже умеешь любить, да, наверное, это уже половина успеха. Для каждого человека успех, он определяет какую-то черту, тот же самый, вот, когда он добивается какого-то успеха. Что для вас, вот, например, определяющее успеха? Какого человека вы можете назвать успешным? Успешный человек – это прежде всего финансово независимый человек. Человек, обладающий активными социальными связями. Человек, могущий себе позволить достаточно много в плане социальных контактов. Человек полиязычный прежде всего. То есть человек всем своим внешним и внутренним видом демонстрирующий успешность, независимость и другие качества. Интересно. А среди вас, среди вашего окружения есть такие люди, которых вы можете назвать успешными и на которые вы хотите, например, равняться даже в какой-то мере или берете с них пример? Безусловно, такие люди есть. Вообще я стараюсь формировать свой круг только из успешных людей. Это мое правило, это одно из целей. И в связи с чем я могу сказать, что большей частью люди моего окружения – это люди успешные. А те, кто еще не успешные, я думаю, в столько времени они поймут и переоценят, и пойдут тоже уверенно к успешной цели. То есть, смотрите, если человек по моральным принципам, по человеческим каким-то факторам хороший, да, ну такой вот, знаете, вот по-человечески хороший, но еще довольно-таки не подходит под ваши критерии успешного человека, вы с ним не будете так уж дружить или как-то вот тесную связь? Ну, такой очень интересный вопрос от вас. Вот в связи с тем, что я работаю в образовательной сфере, в Павлодарском государственном университете, занимаюсь воспитательными вопросами. Соответственно, в моих руках масса возможностей для того, чтобы мотивировать людей. Работа с молодежью, со студенческой средой. И то есть, бывает, приходят люди, которые еще не окрепшие умы, которые еще не поставили какие-то конкретные цели перед собой в жизни. То есть задача вуза, меня, мотивировать их людей и вывести их из категории людей, не понимающих, может быть, что-то в этой жизни, в более целеустремленной позиции в жизни. Ну вот, например, нашу молодежь в данное время кем или чем можно мотивировать? Что для нашей молодежи может стать стимулом, чтобы она хотела быть успешной? Вообще, если охарактеризовать современную молодежь, то она достаточно мотивирована. То есть, в общем, я могу сказать, что у нас очень хорошая, замечательная молодежь. Другое дело, что ее нужно правильно ориентировать. И, в принципе, если я, опять же, говорю о специфике своей работы, то специфика моя заключается в том, чтобы студенты нашего вуза, они прониклись этим. И, опять же, я говорю и об изучении языков, и о финансовой независимости. То есть можно людей научить всему этому. Ну, как вы думаете, сейчас для молодежи успех, что это? Это больше такое финансовая независимость, то есть они мотивируются тем, что будучи успешными в финансовом плане, они уже смогут как-то вот реализовать себя. Или успех для них это знание языков, знание разных культур, возможность общаться с людьми разного круга. Вот что больше для них успех, по вашему мнению, сейчас для молодежи?
опять же, да, Все-таки такой... финансовая составляющая или вот какой-то Одним такой из духовное? компонентов успешности является финансовая составляющая. Но мы, безусловно, не можем быть зациклены только на ней. Это и духовность, прежде всего. И для этого тоже много нужно работать, много нужно для этого делать. И, безусловно, все-таки моральные качества тоже нужно развивать. А вот финансово успешный человек – это какой человек? Он что может себе позволить, там, например, 2 раза в год отдохнуть, куда-то слетать? Если говорить о женщине, да, девушке, это, которая может приобрести там себе в сезон новую шубу. Ну вот финансово успешный – это какой человек, по вашему мнению? Ну, понятно, да, что много финансов не бывает в этой жизни, да. То есть, Бывает нехватка финансов да, в основном. Первое правило экономики – наши расходы всегда превышают наши доходы. Но, тем не менее, это, наверное, человек, у которого есть источники дохода, это предприниматель. То есть на любом уровне любой человек может иметь собственный бизнес, и помимо основной работы, да, допустим, он и может иметь дополнительные источники заработка. Хорошо. Большое спасибо за ваши ответы. В целом, сейчас перейдем немножко к нашей следующей рубрике. Рубрика «Гороскоп». В целом, вы сами верите в звезды? В то, что они предсказывают, то, что они готовят нам? Прислушиваетесь? Иногда ли вы их? бывает. Иногда бывает. А кто вы по знаку зодиака? Я телец. Телец. Ну, тельцы – это люди, которые всегда добиваются своего. Еще раз доброе утро, дорогие павлодарцы. С вами программа «Ерта Астана». Я Мальдар Казымбет. Сегодня 14 октября, пятница. Мы продолжаем наш эфир. Сегодня говорим на тему секрета успеха. Что для вас значит успех? 33 90 35. Телефон прямого эфира. Код города 8 718 2. Звоните и делитесь своим мнением. Далее в продолжении, так как вы работаете с молодежью, с будущим нашей страны, так или иначе тоже связаны с ними вопросы у меня. Уверены ли вы в нашем будущем, в нашей молодежи? Уверены ли, можно ли с уверенностью сказать, что они готовы служить во благо своей страны? Так как у нас наша страна еще довольно-таки молодая, и в этом году всего лишь 25, но за этот период она уже добилась больших успехов. Вот готова ли наша молодежь вот это вот дальше, так скажем, укрепляя, дальше продолжать вот эти успехи? Судя по моему активному сотрудничеству с молодежью, это действительно так. То есть уровень патриотизма достаточно высокий. Это показателем этого являются многие факторы. Это и участие студентов в волонтерских каких-то движениях. То есть люди, да, безвозмездно оказывают помощь своим согражданам. То есть это говорит все-таки о понятии казахстанский патриотизм. И все-таки я буду характеризовать нашу молодежь с высоких позиций. И даже вот многие, выезжая за границу, да, вот существует множество стипендиальных программ, вот даже в нашем Павлодарском госуниверситете, допустим, Булашак. Люди выезжают на определенный период времени за границу, и тем не менее они возвращаются одухотворенные, и какие-то свои идеи, мысли по улучшению нашего общества они внедряют здесь. И это замечательно, и все-таки я буду говорить о казахстанском патриотизме. То есть он есть. А вот интеллектуальная молодежь, на ваш взгляд, какая она? Интеллектуальная молодежь, ну, это прежде всего та, с которой можно поговорить. Да, безусловно. То есть это знание родного языка, это знание языка межнационального общения, это знание иностранного языка. То есть я считаю, что одним из показателей интеллекта, да, наверное, это знание языков. И к этому нужно всячески стремиться. Ну, наша страна отличается тем, что у нас очень много национальностей, да, у нас многонациональная страна, а также работая с молодежью, среди них встречаются люди, ну, студенты, так скажем, не коренной национальности, в общем, разных национальностей. Они себя как все-таки позиционируют? Вот, кстати, да, такой интересный вопрос достаточно. Я вот сама являюсь членом научно-экспертной группы при Ассамблее народов Казахстана, деятельность которой была признана лучшей, в принципе, в Казахстане. И работая и на факультете своем, да, с представителями различных национальностей, я все-таки понимаю, что мы идем, наверное, к формированию единой культурной парадигмы. То есть это, прежде всего,
через призму казахской культуры, наверное, все-таки, да, в связи с тем, что мы являемся жителями Казахстана. То есть они себя позиционируют, например, изначально они казахстанцы, казахстанец, ну и уже там своя вероисповедание или там, скажем, уже своя национальность. Да, все-таки на первую ступень ставится позиционирование себя казахстанцем. Прекрасно. Дорогие друзья, мы продолжаем нашу утреннюю программу. Сейчас вашему вниманию хочу представить музыкальный клип. Приятного просмотра. Оставайтесь на телеканале «Казахстан Павлодар». И далее еще больше интересной информации. С нами интересно? النداء الأخير لطائرة طيران الإمارات. Полные кассы, бронебилетов, новые люди, ловим волну, давай. Аэропорты, звуки моторов, небо под нами, снова летит Дубай. Я не забуду никогда, ты знаешь, город, который нас связал. Дубай, ты только люби меня, с ночи и до рассвета. Алмата, Дубай, я буду помнить это. Ты только люби меня, с ночи и до рассвета. Алмата, Дубай, я буду помнить это. Город неонов, нефтебаронов, здания словно в небо попасть хотят. Жаркие ночи, дикие ритмы, все зажигают и никогда не спят. В моем сердце навсегда, ты знаешь, город, который нас связал. Ты только люби меня, с ночи и до рассвета. Алмата, Дубай, я буду помнить это. Страхи под стол, делай на звук, так что здесь все стало горячо. С ритмами сердца мы из другого теста. Суперстар банда, хит-хоп команда. Твой дух, мой дух, за рекорд, мой аккорд летит словно конкорд. Просто вперед, просто по-любому. Алмата, Дубай, вместе мы с тобой. Ты в моем сердце навсегда, ты знаешь, город, который нас связал. Дубай, ты только люби меня, с ночи и до рассвета. Алмата, Дубай, я буду помнить это. Ты только люби меня, с ночи и до рассвета. Алмата, Дубай, я буду помнить это.
Дорогие друзья, Лев Николаевич Толстой говорил: гордость совсем не то, что сознание человеческого достоинства. Гордость увеличивается по мере внешнего успеха. Сознание своего человеческого достоинства, напротив, по мере внешнего унижения. Насколько вы с этим согласны, вам судить. 3390-35, телефон прямого эфира, звоните и делитесь своим мнением насчет успеха, как его добиться и кто может стать, так скажем, таким уж продвигателем вашей жизни для достижения вашего успеха. Мы продолжаем. Хочется теперь подытожить нашу беседу. В первую очередь хочу выразить вам большую благодарность за то, что вы сегодня у нас в студии, за интересную беседу. Думаю, наши зрители тоже получили для себя много интересной информации, возможно, где-то также там для себя что-то подчеркнули. Что вы можете посоветовать нашей молодежи, которая сейчас нас смотрит, и нашим зрителям, в целом даже тем самым родителям, у которых вот дети подрастают? Спасибо вам, прежде всего, да, что вы нас сюда сегодня пригласили. Очень приятно вас видеть. Но что я хотела сказать тем, кто смотрит, и молодежи в том числе, и прежде всего, нужно быть, безусловно, активным. Нужно активно участвовать во многих положительных социальных процессах. Ничего не бояться. И, несмотря ни на что, вопреки всему, идти вперед и быть самим собой. Большое спасибо, я с вами абсолютно согласна. И вправду быть самим собой, и в то же время не забывать о том, что нужно идти только вперед.